Dostlar mevsimlerге aytdim, менде екінші час болады. Сол екіншісі сабақсы мен үйге жетіп магазиннен дал жаман енді. Шынымды айтамын. Достар, мен подъездімде жүрмін. Менде үшінші час болуы мүмкін. Несі болады? Менде частарым болады енді. Бүгін бассейнге барамыз. Достар, мен үйіме жеттім. Чатқарым келіп тұр. Тұру керек. Достар, тамақ салатушки жасаймыз всегда. Салатушки мен ұнатамын енді, шынын айтам. Салатушки жасаймын. Бүгін салатушки жасамайдым. Құнақ көрсеңіздер сапа. Короче, мен үйде әлі отырмын. Достар, салатушки жасамыз. Бізде зато үйде торт тасылап кетемін. Төртінші. Короче, қазір 15 кетті. По отырмайын. Ай, телефоным құлап. Короче, жоқ, мысалы үшін не үшін тырысып деймін да? Барғаннан кел, ал, іш, же деп аузына кіріп кетейік деп отырмыз ғой. Достар, қазір мен макияж жасаймын. Макияжым легкий, наверное, болады. Тушь, мынандай стрелки жасаймын, білмеймін пока. Достар, мен боянайын деп жатырмын. Мынандай косметикамен боянған. Ой, бассейнге барғанда не істейтіндей. Мен айтқаннан кейін макияжымды жасаймын деп отырмын. Біріншіден обязательно канал консилер крем. Rahat. Ben bakıyorum orada. Ben обязательно купчак пойму, симпипым, аннамайду. Анна жасаймын, мүшін көрсетемін. Менде екі способ. Беру тұрмасын. На консилерге. Деп отырмын. Мен обязательно. Надо мысленно